Жәннаттықтар жәннаттарына жаңағы кіргізілетін, ол енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтқандай, хәл тадруна, сендер білесіңдер ма дейді, әуәла зумратин ядхулул жанната мин уммати, менің үмбетімнен жәннатқа ең бірінші болып кіретіндерді білесіңдер ма дейді, пайғамбарымыздың үмбетінен. Сонда сахабалар айтқан екен, Аллаху ва расулуху а'лам, Аллах және елшісі жақсырақ біледі, Аллахтың елшісі. Сонда айтады екен ол кісі, әл-мухаджирун дейді, мухаджирлер, ол кешегі Абу Бәкірлер, Омарлар, пайғамбарымыз саллаллаху бірге Мединаға көшіп келгендер. Олар көшіп келген кезде, олар Алла және елшісі деп қана көшіп келген. Олардың қасында түк жоқ еді, бір тиын жоқ еді да, өзіңіз ойлаңыз. Ана жүректі Алла Тағала қалай билеген иман, Алла және елшісі бізбен, басқа не керек бізге деп. Ана Медина, Мекке мен Мединаның арасы тасты жолмен қаншама жолды кешіп келулері, шаршап болдырулары, сөйтіп қаншама уақытқа дейін жұмыста болмайды біраздары. Мысалы мешіттің қасында жүреді күлісі, қарын деген аш, түк жоқ, ешкімге барып жалынып сұрамайды. Түрлеріне қарасаң, ла ясалуна наса илхафа дейді, барып қол жайып сұраған емес дейді бұлар ешкімнен. Өздеріңіз ойлаңыздаршы, осы мұхаджирлер, ол тек қана сөйтіп жүрген, көшіп келген ғана адамдар емес қой. Сонда жаңа мұхаджирлерді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады, я'туна яумал қиямати ала бабил жанна, сөйтіп олар ең бірінші солар дейді, жәннаттың есігінің қасына келеді да, ястафтихунаху, ашыңдар деп қағады дейді. Ва қалат хазанатул жанна, жәннаттың жаңағы жауаптылары, ауақат хусиптум деп айтады екен, сендер есептеліп болдыңдар ма деп, есеп алынып болды ма деген кезде, бұлардың сөзін қараңыздар, қолу би әйе шейін нухасабу, не үшін есеп алынады бізден? Сондай нені береді Алла Тағала? Пәрмендікті да, жүректеріне де. Иннама канат суюфуна асияфана ала ватиқина, біз сол пайғамбарға ергеннен бері дейді, қылышымыз мойнымыздан түспеп еді дейді. Ала сабилиллахи хатта митна ала залика, сол жолда өліп кеткенбіз біз. Не үшін бізден есеп алынады деген кезде, фаюфтаху лахум дейді, сөйтіп жәннаттың есігі ашылады. Ең бірінші кіретіндер ғой. Фаяқилуна фиха арбағина амен қобла ан ядхула насу ал-жанна дейді. Енді анау үлкен кезекте тұрған нәрсе де бұл. Кезек, ауқаттылар, бай болғандар ең соңында тұр. Өзіңіз ойлаңыз, жағдай, жәннатқа кірудің өзі қаншама уақытқа созылады екен. Сонда жаңағы хадисінде пайғамбарымыз соңында айтады, бұлар жәннатқа кіріп дейді, келесі адамдар кіргенше арбағина амен 40 жыл демалып үлгереді дейді. Дәрежелерді көрдіңіз ғой, ешкімге бірдей дәреже берілмейді. Олардың дәрежесі енді ең биік дәрежелер. Өзіңіз ойлай беріңіз да, қандай нәрсе. Осындай жағдайлар болып жатады. Жалпы жәннат туралы хадистер көп, бірақ тақырыптан ауытқымас үшін иншалла. Сөйтіп жәннаттықтар жәннатқа кіріп, тозақтықтар тозаққа кіріп, сондай есеп хисап аяқталуға жақындап жатқан кез, әлі толық аяқталған жоқ. Мына жақта аяттарға қарайтын болсақ, сонда уанада асхабул жанна, жәннаттықтар дауыстайды дейді, асхабаннар, тозақтықтарға. Сонда айтады екен, әнқаду ваджадна ма ваадана раббуна хаққан, Раббымыздың бізге уәде еткен жәннатын сабыр етіңдер, жәннатпен аяқталасыңдар деген осы уәдесін хақ түрде біз таптық деп айтады екен. Қараңыздар, жәннаттықтар. Фахал ваджадтум ма ваада раббукум хаққан, ал сендер Раббыларыңның өздеріңе уәде еткен нәрсесін хақ күйде таптыңдар ма деп. Тозақ уәде етілді ғой енді. Егер иман келтірмейтін болса, тәкаппарлық қылатын болса, сонда тозақтықтардың сөзі қолу нағам, иә, таптық, тозақ. Сол кезде арғарай сөзге де бір не берілмей, фәәззана муәззинун байнахум дейді, әллағнатуллахи аля залимин. Сол жерде Раббысы тарапынан бір періште дауыстап үлкен жар салады дейді. Қандай дегенде, Алланың лағнеті әділетсіздерге болсын деген. Алланың хақысына деген әділетсіздік бірінші орында тұрған.
Алланың хақысына әділетсіз қиянат жасағандарға Алланың лағнеті болсын деген үлкен, бұл жай сөз емес, бұл қияметтің үкімі. Өзіңіз ойлаңыз, ол сондай үкім кетеді. Не себепті бұлар? Қандай әділетсіздіктерінің көрінісі қандай бұлардың деген кезде Алла тағала жаңа ақыретті сөйлеп жатып, дүниедегі жағдайға кіріп кетеді қазір. Өйткені дүниеде олар мындай еді деп, дүниедегі өмірлерінен көрініс береді. Ол қандай деген кезде, әллазина ясуддуна ан сабилилла. Бұлар Алланың жолынан бөгелей беретін еді дейді адамдарды. Бөгелей беретін. Осыдан басқа жұмысы жоқ еді дейді бұлардың. Міне, біреу намаз оқиын деп жатса да тіпті. Ол кездегі мысалы жағдайына қазір мысалдар келтіреміз. Осы дүниеде де намаз оқиын деп жатсаң, оқыма намаз дегендей нәрселер болса мысалы. Бөгелей береді. Осыдан басқа жұмыс жоқ та. Бұл өте үлкен қиянат екен. Ансабилилля, Алланың жолынан деген сөз, Алланың дінінен, Алланың дініне кіруден, Алланың дініне берілуден деген жағдай болып отыр да. Соған жақындатпайды, бөгелейді.